Осыдан тура бір жыл бұрын өткен Қазақстан судьялар одағы съезінде сот жүйесін жандандыруға жаңаша бетбұрыс жасалатыны айтылған болатын. Содан бері халықаралық шарттардың орындалуы қамтамасыз етілді. Материалдық техникалық база жаңартылып жатыр. Ендігі басты талап судьялар арасында моральдық тазалықты, әділдікті, кәсіби біліктілікті арттыру. Сондықтан судьялыққа үміткерлер конкурсқа жіберілмес бұрын облыстарда құрылған қоғамдық кеңестің іріктеуінен өтеді. Павлодарда өткен сынаққа 80-ге тарта үміткер қатысты. Олар электронды технологиялар, заңнамалық өзгерістер, құқықтық сот реформасын жүзеге асырудағы жаңалықтарға қатысты сұрақтарға жауап берді. Сүрінгендердің көбі судьялық қызметтен үміттілер. Мәселен, 18 адамның 7-і ғана өтті. Судьяның төрағасын талапкер болғандардың кейбірлерін жібермеді. Кейбірі құлап қалды. Пікірім солай ойлаған шығар. Енді біз енді судья бұл 15 жыл, 16 жыл, 20 жыл істеп жүрміз, енді төрағасы болып кететін әділіміз, жағдайымыз бар деп жоқ. Бүгін сұрақта қоғам мүшелері оларды өткізбеді. Бұл сұрақтар қатал болды, талдау қатал болды.